Анда бір көңіліме бір қуаныш ұялады. Не үшін бір әңгіме күттім. Бірінші маусымнан бері танимын. Ол кезде келгім келді, бірақ ол кезде сен үміткер едің деген нәрсені күттім. Екінші маусымды қарадым, қатысушы болып отырсың, бел будым деген нәрсені күттім. Ал түпкі мақсаты қатысушы болу болса, мен түсіне алмадым. Бірақ бірден айтам, дәл қазір бірден айтам. Наргиза, естіп тұрсыз ба? Иә, естіп тұрмын. Иә, бірден айтарым: егер де солай болатын болса, түпкі мақсатыңыз осылай болатын болса, мен шымылдықты осы жерден ашпай ақ қоямын. Оны оңай шешуге болады негізінде, Бауыржан. Жоқ. Наргизден сұрайық. Наргиз, сен Бауыржанды расымен ұнатып келіп отырсың ба, жоқ әлде түпкі мақсатың Бауыржан айтып отырғандай және қатысушылардың барлығы құптап отырғандай, түпкі мақсатың қатысушы болу ма? Жоқ, мен ұнатып келдім расында. Басында Камила